Бәріне сәлем. Бүгін біздер бір үйде жүрміз, сосын ешкім жоқ сияқты дейді. Үйдің ішінен бірдеңе дауыс шығып жатыр. Тәнті тәнті кетеді ба? Мына үйдің ішінде бірдеңе дауыс шығып жатыр, достар. Әлі бірдеңе деп жатыр. Има. Има, блин. Білем. Бақайшы телефонды. Бақайшы, телефонды бақайшы. Аузыңды алып кел, бақайшы деймін. Бақайшы, бақайшы. Қазір біз жүреміз, достар. Яғни біздер короче бір жақта жүрміз әйтеуір. Качествоны осыған қойып қояйық, достар. От болды. Біздер қазір мына блин, что-то қорқып тұрмын. Ма, алттан бірдеңе шықса, ема. Әзер деп. Ена камераға салып жүрмін ғой, ема. Қойшы, қойшы. Ал, кеттік. Ей, алдың ба планшетіңді? Қане көрсетші ашып. Кәне бері қашан. Әзір сөніп жатыр. Сөнбеші онда. Енді тас енді барақты жақ. Анаңды қоса салшы не, мынаңды. Планшет. Планшет ұсташы. Менікі жанбайды, менікі жанбайды. Видеоны ана бассашы, түсіріп отырсаң тамады анау. Ей. Ха? Анаға кімді қысты? Кім? Мен қайдан білемін, көргім жоқ. Блин, что-то қорқып тұрмын. Ана кімдікі? Жолға түсіріп жүрмін ғой. Сендер бір жүріп. Жа, қойшы мен. Мен мына жерде тұрамын, сендер қашаға дейін барып алыңдар, а? А, мен жүгірмеймін, қойшы. Жүгіргім келіп тұрған жоқ менің. Онда мына қаша дейді да. Қайтейін? Мына сен ананы қосып жүрген жоқсың. Шидің тамыза бертуіңе болады. Шидің жанып тұр ғой не? Лайка, лайка. Жанып тұр ба? Лайка, лайка. Жанып тұр, шидің. Қойшы енді. Айтсы. Қазір маған үстіне шаң қойса көтін болады. Ей, түнде шығып келеді бей. Қажан астыр киіп алып деймін. Ей, Мирас етеген дерсің. Деріңде спортивка. Аяқтарымда дүпілді отыр. Е, сен сатып алып берсейші соны. Жауа сал енді сені. Мә, өгіздер жатыр екінші. Мына үйде кісі бар ма? Мына үйде кісі бар ма? Бар. Что-то ерте жататын сияқты ғой, е? Мынау жер не деп ойлайсыңдар үй? Білмеймін. Суға немене шығар? Суға алатын жер шығар? Жоқ. Мында. Құдық. Не суға алатын жердің құдығы? Мынау немене? Жертөле. Әкеңнің басы. Зөр ана, құдай берсін. Өте сақпашы, өтірік айтамын. Құдық. Ай, өтірік айтпасаң, қашан барып жүрсің? Е, оның төрт бұрыш зөр ғой, астына түсетін. Бітегені подвал ұқсағандай ғой. Қай жағымен шығамыз? Мына жағымен шығамыз, иә? Әпшіна, әпшіна. Мына баласы жақсы көріп қалды. Малская, тупой. Мамасы келіп жатыр. Это просто, просто, просто. Аман есен жолдан келдік те. Видео аяқталды.